Тәуелсіздік құрдастарда ел дамуына ерен үлес қосуда. Ордабұзар жасқа жеткен жастардың бірі ғылыми саласында жетістікке жетіп жатса, енді бірі мемлекет дамуына өлшеусіз үлес қосып жүр. Тәуелсіздік құрдасы Жанғазы Ахмет облыс әкімінің баспасөз қызметіндегі бас инспектор. Мен сондаймын жыр жинағының авторы. Төл құрдаспен тілдесіп айтқан тілшіміз Ардақ Сапиболла баяндасын. Бұл Жанғазы Ахмет, жастайынан қара сөзбен өлеңге құмар болған жас. Бүгінде мен сондаймын жыр жинағының авторы. Мектеп қабырғасына жүргеннен-ақ облыстық, республикалық мүшәйралардың жеңімпазы атанған. Қазір облыс әкімінің баспасөз қызметінде шығармашылығында ұмыт қалдырған емес. Болмысымызға берілген қасиет бар, сол жазу, журналистік ұғымын өзімнің бала кезде арманым еді. Сол мамандық бойынша жұмыс жасап, әлі де қазір мемлекеттік қызметте. Еңбек етіп, осы елдің тамшыдай үлес болса да дамуына жұмыс жасап жатырмыз аянбай. Жамбыл облыс әкімі баспасөз қызметіндегі облыс әкімі бас инспекторы. Бұл енді атап айтып тұрғандай журналистика саласына өте жақын. Өйткені мен бұған дейін де журналистика саласында 10 жылдан аса еңбек еттім. Соңғы 2-3 жылда осы салаға мемлекеттік қызметке бет бұрып, журналистер мен халық пен мемлекеттік қызметкерлер арасында буын уақытының басым бөлігін отбасына арнайтын ұл қара шаңырақ иесі, екі ұлдың әкесі, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсететін Жанғазы, ұрпақ үшін ата-ананың разылығынан артық бақыт жоқ екендігін айтады. Жалғыз болғаннан кейін жалғыздың жаны мұрның ұшында деп, баламның осындай биікке жеткеніне, бұл енді қуаныштың жасы шығар енді, балам осындай биікке жетіп, осы күнді көрсеткенге Аллаға сансыз шүкір. Осыдан 10 жыл бұрын балам келін әкелді, өз 19-да еді ол өзде. Келінім маған келгенде 18-ге толды. Үйленгендеріне 10 жыл болғанда келінім жазғаны ғой маған батсаппен жазып жіберіпті. Немен, аудиман. Мама деп мен оқып алардан жыладым. Мама осындай бала туып маған бергеніңізге Аллаға сансыз шүкір. Біз бақыттымыз, мен сіздің балаңызбын бақыттымын деп жазыпты маған жаңағы. Облыстық жастарындарға арналған әулеті үміті сыйлығының лауреаты атанған тәуелсіздік құрдасының жеткен жетістіктері де аз емес. Журналистика мамандығын тәмамдаған азамат бірнеше газет басылымдарда тілші болып та жұмыс істеген. Осы ауыл жүрілген жолдардың куәсі, мен жайлы менен кем білмейтін, осы ауыл амандық аңқыған дұғасы, кештірген балан күн гүлгейпін, осы ауыл кешенің келбетін сақтаған, өзгермес өткенмін өзегін, осы ауыл мен үшін кір шалмас аққалам, қиялдың күттірген кезегін. Ардақ Сапиболла, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.